Арыстанбапқа, зиратқа келдік. Алла тағала тілегімізді қабыл етсін. Орта ғасырлардағы құмыралар. Мынау туристік нысандарды аралау бағыттары. Түркістандағы сапар орталығы, Отырар қала жұрты, темір жолдың бекеті, Шымкент, Шәуілдір арқылы да келуге болады. Әрі қарай орта жолдан Отырар музейіне соғып, Арыстанбап кесенесіне соғуға болады. Яғни осы жерлердің бәріне баруға болады. Ниеттеріңіз қабыл болсын дейді. Әмин. Түркістан Арыстанбап кесенесі. Қандай керемет. Арыстанбап мавзолейіне келдік бәріміз. Керемет рухани жерде жүрміз. Басынан әркімнің бұл жалған өтер, баянсыз жатса жиған малда бекер. Қарындас ата-анаң қайда кетті, ағаш ат солар мінген саған жетер. Қожа Ахмет ұста қақты назарыңа, қорлық бар тәңірден жазалыға. Ораза намазыңды қаза қылма, орындап мұратыма жеттім міне. Ахмет Яссауидің хикметтерінен. Арыстанбапқа келдік. Аятымызды оқыдық, намазымызды оқыдық. Енді мына жерде құдығынан су ішеміз қазір.